Қалайсыз, жақсысыз ба? Жұмыстамын, есеп беру басталып кетті. А, сәттілік, сәттілік. Мен кеше шықтым ғой. Иә, білемін, сол кеше хабар келді ғой. Үйде сондай жатқаным ғой. Иә, сол үйде жаңа ұйқыдан тұрып тұрсам. Ана қызыңыз деген кешегі әкім ана береді, мына береді деп бәрін көрсетіп жүр дейді, қолындағы жазуларды. Қайқа? Соны мына Гүлзинатқа Қой. Әйелдер көрсетті, осындай көмектесіп жатыр деп. Анау жазған сообщениелердің бәрін көрсетіп жүр дейді. Соны бүгін олар зерттейміз дейді. Шынымен бе, мен өтірік дедім. Кім, кім зерттейміз дейді? Гүлзинаттар. Неғып? Жоқ, берген рас па дейді, берген жоқпын дедім ешнәрсе. Неғып ол өйтіп көрсетіп жүр? Білмеймін ғой, қызыңыздан сұрасаңызшы. Жоқ, оны көрсет көрсет Қызыңыздар қайта қайта жаза береді, Жоқ, маған жаза оны ше, береді, оны қой десем қоймайды. Оны көрсеткен жоқ оны, көке. Просто Гүлзинат Қайдан біліп отыр енді? Гүлзинаттар өздері на фронт алып отқан ғой. Білейін деп отқан. Иә, сөйтіп. Білейін деп жатқан ғой, олар ешқандай не қылған жоқ. Зерттей берсін. Бүгін қазір Гүлзинат соғам деген айтам ғой. Ондай нәрсені. Демек қой, Иә, иә, иә. қой деп ондай жоқ. Иә, болды. Қызыңызға айтсаңшы, маған да жаза бермесін. Болды, болды, иә, айтам, иә, мақұл, иә. Кеше барып есіріп кетті, тыныш отырыңдар деді бәрін. Иә, болыпты, иә. Соны көрсетіп жүр екен қызыңыз, қызым деп сөйтіп жатыр дейді. Ей, қой, қой, айтам ғой. Телефон көрініп бәрін. Иә, болды, жақсы, иә. Жақсы, давай. Жақсы.